Салам, құрметті көрермендер! Бүгінгі Сергіту Айдарын қайтадан жүргізетін Vita of Dance B студиясы. Мен Айнур, Аяжан, Рамина және Ясмина. Бүгін біз қазіргі заманауи бидің арғыратай қимылдарымен танысамыз. Ол үшін бірінші қимыл екі аяғымызды ашамыз. Штопор секілді қимылды жасаймыз. Мұқият қараңыздар. Бір, екі, үш. Көтерілеміз. Енді қолмен бірге. Бір, солға. Екі, оңға. Үш, солға. Төрт, аяғымызды жинаймыз да. Қолымызды шапала құрамыз. Төрт. Тағы бір рет қайталап өтейік. Үш рет солға бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бес, сілкейміз оң иығымызды. Алты, сол иықты. Осы екі қимылды қосайық. Екі аяғымызды ашамыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Жақсы, жарайсыздар. Келесі қимылды жасау үшін төрт қадам жасаймыз. Бір, айналамыз. Екі, үш, төрт. Келесі қимыл патти деп аталады. Ол үшін екі алақанымызды айқастырамыз да. Артқа қарай екі рет жылжимыз. Қолымызды көтереміз. Екі. Жақсы. Бұрыламыз. Оң аяқты көтереміз де. Үш қадам жасаймыз. Бір, екі, үш. Тағы да енді шапала құрамыз. Бір, екі, сол аяқтан үш қадам алға. Бір, екі, үш. Жарайсыздар. Тағы осы қимылды қайталап өтейік. Төрт қадам істейміз. Бір, екі, үш, төрт. Пати істейміз. Бір, екі. Бір, екі, үш. Шапалап ұрамыз. Жоғары, төмен, сол аяқтан бір, екі, үш. Жақсы, жарайсыздар. Келесі қимыл аяқтың қимылы. Ол үшін қолымызды белімізге саламызда, оң аяқтан бастап қолмен сырғимыз. Бір, екі, үш дегенде қолымыз бірге. Үш, төрт, бес, алты. Тағы да осы қимылды қайталап өтейік. Қолымыз белде, тек қана аяқ. Бір, екі, үш, төрт, қолмен бес, алты, жеті, сегіз. Жақсы. Келесі қимыл тура осы сияқты, бірақ жанға істейміз. Қолымыз белде. Бір, екі сырғимыз. Үш, төрт. Енді қолмен бірге, бірақ шапала құрамыз. Бес, алты, жеті, сегіз. Жақсы. Қайталап өтейік. Алға қарай. Бір, екі, үш, төрт. Бес қолмен, алты қолмен жанға. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Жақсы. Енді осы қимылдардың бәрін музыка ырғағына салып көрейік. Көрермендер, осымен Сергіту Айдарымыз аяқталды. Күніңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар!